Саламатсызбы, мен жалпы медицина факультетінің 4-ші курс студенті Тұрсыналы Аружан боламын. Бүгін біз өкпе аускультациясын жасайтын боламыз. Өкпе аускультациясына бізге керектісі фондоскоп қажет болады, және өкпе аускультациясын бастамастан бұрын науқастың рұқсатын алып алуымыз қажет. Өкпе аускультациясы кезінде егерде науқаста түк болатын болса, оны сулап, немесе көбірек түктер болатын болса, оны алып тастау қажет. Жалпы өкпе аускультациясын жүргізетін бөлме тыныш әрі жарық болуы қажет. Өкпені аускультациясын жүргізудің диагностикалық мәні өкпедегі әртүрлі патологиялық шуларды анықтау болып табылады. Және де науқастан осы нүктелерді аускультациялаған кезде терең дем алып, терең дем шығаруын сұранамыз. Ең бірінші нүктелерді аускультацияламастан бұрын фондоскопты жылытып аламыз. Аускультацияның өзіндік нүктелері болады. Бірінші нүкте ол бұғана үсті ойығы. Науқастан терең дем алып, терең дем шығаруын сұранамыз. Және симметриялы түрде екі жағынан да естиміз. Бірінші нүкте, ал екінші нүкте ол төстен 1 сантиметр сыртқа бірінші қабырға аралық. Терең дем алып, терең дем шығамыз. Екінші нүкте ол екінші қабырға аралық, төстен 2 сантиметр сыртқа. Линия парастерналис бойымен. Үшінші нүкте ол линия медиаклавикулярис бойымен үшінші қабырға аралық. Және науқастан қолын көтеруін сұранып, қолтық ойығын аускультациялаймыз. Енді осы линия аксиллярис медиа бойымен 7-8 қабырға аралықта аускультациялаймыз. Терең дем алып, терең дем шығамыз. Енді артқа қарауын сұранамыз. Өкпенің артқы жағынан жауырын үстін аускультациялаймыз. Себебі бұл жерде өкпе ұштары орналасқан. Жауырын аралықта аускультациялаймыз қолыңызды. Дем алып, дем шығаруын сұранамыз. Жауырын астын. Қорытынды, жалпы өкпеде визикулярлық дыбыс естіледі, ешқандай қосымша тыныс шулары жоқ. Тыныс алу жиілігін анықтау. Тыныс алу жиілігін анықтау үшін тыныс алу типін анықтаймыз, яғни науқастан дем алып, дем шығаруын сұранамыз. Тыныс алу типі құрсақтық, тыныс алу жиілігі жалпы минутына 17 рет, қалыптыда 16-20 құрайды.